Баршана жалынды сәлем, достар! Сіздерді өз каналымды қайта көргеніме қуаныштымын. Каналға қош келдіңіздер! Өткен видеода болашақ стипендиясына үміткерлерге қойылатын талаптардың бірі мемлекеттік тілден емтихан тапсырғаны туралы сертификат деп айтылып кеткен болатын. Сол себепті бүгінгі тақырып КАЗ-тест турасында болмақ. Сондықтан бұл видеоны соңына дейін қарауды ұсынамын. Құрметті достар, видеоға лайк басып, комментарийге сұрақтарыңыз бен пікірлеріңіз болса, жазып кетіңіздер, және де каналға тіркелуді ұмытпаймыз. Ал онда бастайық. КАЗ-тест бұл қазақ тілін меңгеру деңгейін бағалайтын тест түрі. Бұл тестті ұлттық тестілеу орталығы дайындаған. КАЗ-тестің құрылымы 4 бөліктен тұрады. Бірінші бөлімі – тыңдалым бөлімі. Бұл бөлімде диалогтар мен монологтарды есту арқылы түсінгеніңізді анықтауға арналған 30 тапсырма бар. Келесі бөлім – лексика-грамматикалық құрылым. Бұл бөлімде грамматиканы, лексиканы пайдалана білетіндіңізді анықтауға арналған 70 тапсырма бар. Үшінші бөлім – оқылым бөлімі. Бұл бөлімде әр түрлі мазмұнда түрлі стильдегі мәндерді оқу барысында сіздің түсінгеніңізді тексеруге арналған 50 тапсырма бар. Соңғы бөлімі – жазылым бөлімі. Бұл тіл меңгеру деңгейіне байланысты диктант, мазмұндама, эссе жазу деген тапсырмалардан тұратын бөлім. Және бұнда 2 немесе 4 тапсырма бар. Болашақ қарқаралық стипендиясын талабына сәйкес, сіздің КАЗ-тест бойынша нәтижеңіз В1 деңгейінен кем болмауы қажет. Бұл дегеніміз қазақ тілін меңгеру деңгейіңіз орта болу керек деген сөз. Яғни, сіз күнделікті, тұрмыстық, мәдениеттік, әлеуметтік салалар бойынша қазақ тілінде қарым-қатынас жасаясаңыз жеткілікті болады. Көріп тұрғаныңыздай, В1 деңгейі бұл 105 пен 119 балл арасы. Айта кететін жайт, КАЗ-тестің төлем ақысы 2021 жылғы 1 қарашадан бастап 8263 теңге болып бекітілді. Тестілеуге қатысуға өтінім беру үшін КАЗ-тест.кз сайтына кіріп, өтінімнің электрондық нұсқасын толтырып, онлайн төлем жасау қажет. Одан кейін сіз қалдырған электрондық мекенжайға тестілеу күнінің басталуы және аяқталу күні уақыты, тестілеу өткізілетін орны көрсетіле отырып, хабарлама келетін болады. Сондай-ақ, бұл өтінімдер жұмыс күндері ғана қарастырылады, ал сертификат тестілеуден кейінгі күні беріледі. Төменде сайттың сілтемесін қалдырып кететін боламын. Сол сайтқа кіріп, қарап шықсаңыздар болады. Құрметті достар, келесі видеода болашақ халықаралық стипендиясына үміткерлерге қойылатын талаптардың басқа да түрлерін талқылайтын боламын. Сол себепті каналға тіркеліп, және келесі шыққан видеолардан хабардар болу үшін қоңырау белгісін басып қойыңыздар. Сіздерге пайдалы болды деген үміттемін, және болашақ бағдарламасына құжат тапсырып, шетелде білім алуды армандап жүрген достарыңыз болса, осы видеомен бөлісіп қойыңыздар. Келесі видеода кездескенше, қош сау болыңыздар!